Иә, Алла қаласа. Сатылымда алмакомдар бар, если что, хабарласыңдар. Қырып береміз иншалла. Андай биікке, төртінші этаждар енді. Жалпы подъездге не желательно Honda, то бірақ төртінші этаж болса, енді осылай биікке қойып береміз. Андай дымоходтар ашық болған жақсы, себебі дымоходтың бәрін осылай жапса, быт болады. Короче, осылай биікке қойып береміз кішкене. Дитрекс 42-лік, астында Алмаком. Дитрексте датчик ауысты, 42-лік Дитрекс. Міне, бір Дитрекс, мынау екіншісі, анау үшіншісі, ар жағында төртіншісі. Так, бізде датчик ауысты. Қазір соны күтіп отырып, қосылған. Қосылса, значит, нормально. Мынандай жерде үстерін бәрін жауып тастаған ғой. Егер кондиционер осындай жерде тұратын болса, мынандай жел, жаңбыр тимейтін болса кондиционерге, онда іштерінің бәрі шаң болып қалады. Короче, оларды жуып тұрасыз. Мынандай радиаторлар шаң болып қалады да, соны жуып тұрасыз, охлаждение дұрыс болу үшін да, испарение дұрыс болады сонда, иншалла. А егер ашық жерде тұрса, онда шаңмен, жаңбырмен өзі жуылып тұрады жалпы да. Андай осындай закрытый жер болса, онда обязательно жуып тұрғандарың жақсы болады. Мынаның бәрі шаңға батып тұр жалпы. Ана Инстаграм не видеоларда жүр ғой, бүйтіп артынан ұрған кезде шаң бұрқ етеді да, сондай болып тұр ғой жалпы. Шаңды жерлерде солай болады да жалпы. Бізде Дитрексіміз қосылды, компрессор бәрі істеп жатыр нормально, салқын.